Мәлім бір езіда жапалық тұрмыш кәчірудіған бір дейқан ба еді. О, әр күні ішіліп, арам алдыған күні йоқ еді. Кесел болып қалған күлләді болса, егідек бір нәрсімі тапалмайды. Шындақ болсымы, бұ тұрмышқа қанағат қылып, дәрт әхвалыны еч кімге шикайет қылмайды. Зарланмайды. Дейқанның пәкәт бір оғылы болып, оғылының кәлгісудін әнсіретті. Мен ғо, бұ жапалық күлләрге бәрдашлық біріп кәлдім. Лекін бұ юмран оғылым, пұлдың башқыны тұнымайдыған бұ дүнияда қандақ мұ ешар? Оғылым жапаты атып қалмысыла бұлатты ғо, дәтті дейқан көңліді. Бір күні дейқан етіз әріқларыны айынып өтіп, тоқтымай қауватқан итнің ауазын аңлап қалды. Вә ауаз тәріпкі қарап үйгірді. Қарғудәк болса, бір кішік бала мәйнет бір көлгі түшіп кетіп, қолыны пұланлатқан ече, «Құтқызыңла, құтқызыңла!» деп вақырват құдәк. Дейқан хеч ойланмастылла, кейім кечәкілері білен суғы сәкіреп, балыны құтқызу алды. Дейқан бүгін бір жанны құтқызу алғалықы үшін тұлымы құшал еді. Әдісі әттігенде наайты байда күріндіған бір адам, кичік бір балы білен дейқанның үйігі кәлді. Дейқан балығы қарап, оның түнігін суғы түшіп кеткен балы ішкерлікіні, о кішінің балының дадысы ішкерлікіні дізімләштірді. Бай дейқан қарап күлімсіреп, «Мән өмір бойы сізге яхшылық қылсам мо, сізнің қылған яхшылықларыңызға жауап қайтырып болалмаймен. Сіз менің оғылымны құтқызуапсіз. Мен сізге бір өмір қарыздармен. Сіз менден пул мал, яки өзіңіз халыған нәрсіні сұраң. Мен сізні разы қылай», деді. Дейқан, «Мен вижданым бойынша іш қылдым. Менің орнымда башқа бірісі болсам ұшында қылатты. Сізнің оғылыңыз менің оғылымға оқшаш», деді сәмимілік білен. Бай, «Болуды, ондақ болса, сіз менің оғылымны өзіңіздің оғылы білен оқшаш көрге ереді. Мен мұ сіздің оғылыңызны өзімнің оғылы білен оқшаш көрімен. Мен оғылыңызды еліп кетіп, оғылым білен бірге яқшы оқытай. Кәлгісуде дөлет вән милет үшін ярамлық адамге айлансын», деді. Дада құшаллықтың асманға ұшып кетейла деп қалды. О, шу тапта көз құлақларға ішінәлмейлі қылып ататты. О, оғылының қатты мәктеплерді оқойдығалықын аңлап, қын-қыныға патмай қалға еді. Шындақ қылып, дейқанның балысы шәһәрдегі ең ілғар мәктепке орналастырылды. Йыллар өтіп, дейқанның оғылы оқышып бітіріп, ұсты бірі доқтырға айланды. Күлләнің бірі де Хәліқа бай қатерлік бір кеселге мұптыла болды. Доқтырға айланған Хәліқа дейқанның оғылы Аллаһның рәхмәті белән оны дәвалап сақайтты. Әйне заманда бұ балының дадысы оғылымны құтқызу алған еді. «Мана әмді бұ балымы мені құтқызу алды» деп ойлап, тұлымы мәмнің болды. Вә бүтін мал-мүліклерінің ерімені өзінің хаятыны құтқызу алған доқтыр егетке бәрмәкчі болды. Бірақ доқтыр егет бұны рәт қіліп, мұндақ деді. «Дадам маңа нәсихат қіліп, оғылым, әгер бірер кішіге яқшылық қылсаң, мұкапатыны күтмә. Саңа еганы Аллахның сауабы етерлік тұр. Шуныңғы ішәнген ке, қылған яқшылықың Аллах алдыда әргіз мұ зая болып кетмейді», дейді. «Шуның үшін мен бұны қобыл қылалмаймен», деді. Аллах мұндақ дейді. «Яқшылықның мұкапаты пәкәтлі яқшылық». Яны бір аятта, әр аял мүміллердің кемкі яқшы ішіланы қылады кен, біз оны әлбәтті обдан яштымыз. Улағы әлбәтті қылған әмілдің мұ яқшырақ сауап біріміз. Сүрі Нәхлі 96-й аят.